Қайырлы күн, достар! Менің арнама қош келіпсіздер. Ауызашарға өте оңай, 5 минутта дайын болатын ананастан жасалатын салаттың рецептімен бөлісетін боламын. Өте оңай, өте дәмді болып шығады. Окорочкамызды тарелкамызға саламыз, оның үстінен майонезімізді саламыз және де туралған ананастарымызды орналастырып шығамыз. Барлық қажетті заттарды описание бөліміне қалдырып кетемін. Ауызашарға өте оңай, жеңіл салат. Майонезімізді себеміз және де жүгерімізді салатын боламыз. Майонезімізді себеміз және де жұмыртқамыздың ақуызын теркамыздан өткізіп орналастыратын боламыз. Жұмыртқаның сары уызын бөлек кішкене теркадан өткізіп алып себетін боламыз салатымыздың бетіне және де теркамыздан өткізілген сырды барлығының бетінен жауып шығатын боламыз. Осымен біздің өте оңай, өте дәмді, жеңіл салатымыз дайын, достар. Сіздер де менімен бірге жасап көріңіздер. Барлықтарыңызға ас болсын.